aziz dostlar. Qarağalpaqstan telekanalında siz kutgen. Ауа-ауа, сізге айтып атырмын. Хам күлкі құмар тамашы көлерге арналған Әзілкеш көрсетуі. Бүгінгі көрсетуіңізде... Әй, яқшы, өзеріңіз көр боласыз. Демек, әзір, Әзілкеш! Күтіп алым, Юмырбек! Ассалам алейкум. Қарақалпақстан телеканалында Әзілкеш көрсетуі. Енді біз Қарекең өзі Әзілге бір ата жақымыз. Ya hazil bizlerge yakın ba. Kulası ağanışlığımız var. Biz oza sözlerimizden bir hazilge beyin bop kele bered. Misal bir mekemelerge kirsen, eskiti jawab kırın degen jazı burada. Bro, siz kalay olayız, eskiti jawabandan kiyin kalay kiremiz işine. Bırak biz onu tüsünemiz, kirgenden kiyin jawab ketu kerek. Albette bunun bari hazil, hazilkeş körsetuwi. Demek biz körsetuwimizde ne kılamız? Biz жаңа рубрика ойлап таптық. Көрсетуіміз басында аз өткізіп аламыз. Бұл рубрика сіз оны танисыз деп аталады. Азыр фото сурет көрсетті мен. Соның кім екенсіздер табуыңыз керек болады. Демек бұл өзі спорт тарауында үлкен табыстарға ерскен, ана қабағын үйіп тұрған қыз. Бұл кім? Сіз оны танисыз. Алтынгүл өтенияз ба? А, ол спортшы ма ол? Журналист. Енді бір жағынан дұрыс жауап тұрыс, әлбетте біз енді спортшы деп әзілесіп едік. Яқшы, бұл екінші сурет көрсетеміз. Яқшы, бұл Алтынгүл өтенияз ба, дұрыс. А бұл екінші сурет, фото 13 апрель күні түсілген дейді. Артына жазу бар екен. Сіз бұны танисыз, бұл кім? Және сол жауап па? Сіз сондай тұрақлы ықыласпенттер екенсіз, бір сөзді қайталай береді екенсіз. Мен өзімнен бір сөзді жігітпен, соңынан Бұл жатты қайтылап айта беремен да, ұмытып қалмайын деп, қағаз алып жүретінім, себебі сол да. Бір сөзді. Рахмет. Әлбетте, Айқұлақ көрсетуін алып барушы журналист, шайыр Алтынгүл өтенияз ба еді. Давам етеміз, бұл Әзілкеш көрсетуі. Біздің қауендеріміз Мұратбек мебель жауапкершілігі шекленген жәметі. Енді әзір Басабастың тәсірі, әзір тезлік әсірі дейді ғой, әмме басабас. Бір екі адам бір көшеде ұшырасып танысы, сөйлесіп қалса, көп тұрмайды. Шалапала ахуал сұрасып та, болады асықыс едім, жұмыс басабас, түсінесің ғой дейді. Біз сондай асықыспыз. Мысалы, қандай түнімен кино көреміз, иә? Түнімен кино көреміз, уақыт бар, асықпаймыз, бірақ азанда шай ішуге уақыт жоқ. Дәрі отырып оқуға жұмысқа кетемін. Бірақ асықпайтындарым бар екен. Кімдер асықпайды? Тайырлап қойған мына адам. Сериалдың уақытында реклама асықпайды. Қарыз алған адам беруге асықпайды. Басылық азанда жұмысқа келуге асықпайды. Сонда және кімдер асықпайды білесіз бе? Ең асықпайтындардың бірі Қарақалпақстан телеканалында баслаушы журналист, әнді шайыр Алтынгүл Өтениязова асықпайды. Бүгінгі көрсетуіміздің мейманы шайыр, журналист, теле баслаушы Алтынгүл Өтениязова. Алтынгүл Өтениязова. Алтынгүл апа, қош келіпсіз. Рахмет. Алтынгүл апа, мына ықылас пенделеріңіз қарағандай таярлық болып, кеше мына әліппе байрамынан ауысқан әріптердің бәрін жинап, алтын әріптермен Алтынгүл деп жазып қойдық. Бұл таярлықтың бәрі тосыннан емес, енді сіздер хабарыңыз жоқ шығар. Күні кеше әжіпамыз Алтынгүл Өтениязованың туылған күні. 18 жасқа толып жатыр. Құттықтаймыз. Рахмет. Алтынгүл апа, Енді сіз шайырсыз, менен бір куплет тоқып кеп, айтып берейін. Туылған күніңіз, дұзлы суға жуылған күніңіз, әмде туу үйінен қуылған күніңіз бәрі құтлы болсын дейміз. Енді, осы кәсіпкерлер атынан, телеоператорлар атынан қандай таярлықтар көрінген сізге арнап гүлдер. Туылған күніңізге. Түрлетеміз. Қош келіпсіз. Қалай жақсы жетіп келдіңіз бе? Әлбетте, азанда ерте келгенбіз бұйырге, себеп бұл жер біздің жұмыс орнымыз, екінші үйіміз. Сіз өзіңіз жақсы жетіп келдіңіз бе? Демек, бүгін сәл басқаша болады, бүгін бізде мейманда деп ойлап отсақ, яқ, біз бүгін мейманда екенбіз. Рахмет, жақсы жетіп келдік. Онда орын алмастық па екен? Жоқ, бұл Әзілкеш уақыты сәл ертелеу, біз 9-дан кейін ойырге шығамыз.
Айқылаққа. Онда айқылақ болып көтуі мүмкін е, бергесіңіз, яқша. Өзі айқылақ деген өзі, осыларда радуга дейді, камалак дейді, радуга дейді, бізде айқылақ та, біздің халық өзі сондай бір қонақшыл ғой. Мен өзім сол телевизияға юморбек болып телевизияға шығып бастағанда, ең бірінші шоп сол сіздің көрсетуіңіз арқылы шықтым да. Ұлма суаққа шекем мен айтып кетейін, айқылақ көрсетуінде 3 рет мейман болған екен мен. Бізде де бар ғой бір, біреу мейман қылып шақыра берсе, сен ұятты деп өзің шақырасың ғой, иә? Сондай да енді. Демек, бүгінгі сөйлесуіміз қызық болады. Құдай қаласа. Қызық болады. Рахмет. Біз сенеміз, сіз де сеніп отырсыз. Атыңыз Алтынгүл. Сіз көбірек алтынды жақсы көресіз бе? Енді гүлді ме? Мен өзім бе? Жоқ, мен өзім. Сұрасыз өзіңіз бе? Албетте, мен атымды қойған кезде білмеген мен қайтып қоятығынын. Бұл кезде кішкентайсыз білмейсіз. Еш нәрсе білмеген мен, бірақ сол біздің халықтың қызларына гүл деген аттың қосылып айтылғаны бір басқаша бәрібір де. Гүлі қаяғында тұрғанда не деген екен баяғыда бір ұстаз. Гүлзиба деп қой қызымызға атты деген екен да. Барып ұмытып қап, гүл деген бар еді, кімнен дай деп, бірақтар Зибагүл деп қойып, Зибагүл емес пе? Ауа Зибагүл, Зибагүл деп қойған екен, үйіне келген соң қараса метрикада жазылып туылу хақына балғында жазылып тұрған Зибагүл деп. Ау мен саған Гүлзиба деп қой дедім ғой қызымыздың атын десе. Ай гүлі қаяғында тұрғанда не деген екен? Сол гүлі болса жақсы да бәрібір. Бәрібір гүл, гүл, гүл дей жеңіпсің, иә. Мысалы, алтын гүл деген жақсы ғой. Гүл алтын деген сәл ондай атты естіп көрмедім. Әр бірімізді тек қана өзіміз білетін бір сыр бар балалықтан, балалығымызда бір лақап қойылады, иә, бір еркелетіп айтады, мысалы Макон деп айтатын еді мені. Сізді кішкентайыңызда туысқандарыңыз, сіздің үлкендер кім деп еркелетеді, лақап қояды? Мен кішкентай кезімде дұрыс балалықты естіген дедім, жақсы, мен жақсы көремін сол мақсат сол балалықты. Тайланд қосам. Алтушка дейді тұғын еді. Демек мейманда алтушка. Қандай жақсы алтушка. Біліп алдық. Студияда міне айқылақ көрсетуі микрофон алдында алтушка. Рахмет. Қандай жарасады. Жақсы. Енді кеше сұрастырып біліп жатырмыз. Алтынгүл Өтеніязова Өзбекстан Республикасы дүретуші аял қызларының Атыргүл сыйлығы лауреаты болған екен. Қошеметтер. Қара өзі гүлді жақсы көретініңіз, гүл өзі Атыргүлім өзі іздеп сізді тауып апты. Бұл 2006 жыл екен да, еле. Сонда сол 2006 жылдан бері сол Атыргүлді пайдаланып келе жатырсыз ба еле? Әлбетте, бұл тозбай тұғын. Жүді бір құрметті алтын Атыргүл де ол. Жүді алтыннан да бетер. Әр жылы бір адамға несіп етеді да? Өзі бір. Республикада. 2006 жыл алтушкаға несіп еткен. Қандай жай. Алтынгүл апа, сізді шайыр сипатында көп танимыз. Сіздің жазған қосықтарыңызды қайсы қосықшылар атқарып жатыр қазір? Кімдер атқарып жатырды? Енді халық біледі, көбісін біледі, бірақ мен өзімен білмеймін кейде бір кездері. Қосығының сөзлерін бұзбай жүді әжайып етіп атқарып жатырды. Мен дым кеулін толады қосықшы балаларға, қызларға. Ол жақсы. Мына қиялыңда бір ойларыңды, қиялдарыңды алып қосықтардың қанатында алып ұшады да, бұл жақсы. Қандай әжайып, иә. Енді қосық жазуға ілхам еш, қандай уақытлар пайда болады ілхам еш? Бір кейде ойлаймын, қосық бір тәшвиштен, я бір қуанғанда, я қайғырғанда туылады да, бір уақытлар ойлаймын, кімге керек? Менің шадлығым, менің тәшвишім кімге керек деп ойлаймын да, жазбаймын болды деп. Я бір күндер және жазуға мәжбүр боламын. Себебі шығу керек ол, туылу керек. Қосық жазылмайды, туылады. Жүректен туылады. Қосық ешқашан жазылмайды. Жазаман десең, жаза алмайсаң да, ол туылады. Ал егер бұйыртпа бойынша болса не? Білмедім, бұйыртпа бойынша жазып көрмедім. Онда ата-анасының разылығымен келісімді түрде туылады десең, бұйыртпа бойынша, иә? Мысалы, қазір сондай режиссерлердің болып кетті ғой, жобаластырып. Екі ол бір қыз болса болады біздерге дейді. Сондай сізге мынандай уақытта мынандай қосық болса болады. Сол үшін қосықшыларға да бір естіп отқан болса, көріп отқан болса, бұйыртпа беріп, ол шайырды қинай беруге болмайды екен. Күттай бір гонорар төлесең, әйтеуір туылады ғой. Енді Алтафа, қазіргі дәуір әдебиетінде аял қыздардың орнын салмақлы, аял қыздар бар, жетерлі. Бұрын, мысалы, 19-18 ғасырларға қарап кетсек, қарақалпақ әдебиетінде ол аял қыздарды дым аз, дым аз.
Sonra burun nege hayal kızlarda az boğan, hazır nege, boğan sebep ne de olayız? Dürütüşlük. Dürütüşlük. Hayal kızlarımız endi, şair kızlarımız kubeyip atır, burun dım az boğan ne üçün endi azı kubeyip atır? Onun sebebini me olayman, burun da dım taş üş köp boğan da, ağıl hayalının jımsı ağır boğan. Men anamın basına ötken de, misal azamdan kara keşke tınbaydı olar, neşe sıyır var, özüm közümmen körgemen. Сыр, сыр ол таш күш емес. 6 сыр сауады. Сыр көп болса жақсы. Неге ол таш күш емес? Оның бәрі минет өзіне өзі болмайды. А, контракт түсіндер бар, айтып тұрсың, сыр жақсы ғой дедің. А, таш күш қол тимейді. Қол тимейді. Қол тимейді. Кіші ғана 21-ші әсірге деген бір қосық жазғанмын өзіміздің әсірімізге. Біздің әсіріміз 21 жасар жігіт қандай болады? Қошақ жігіт. Қошақ әсір. Алтын. Şuda, şuda jedel patpenen. Altın de, özünüzdün atınızdan ne kılıp ya? Şimdi siz köp sınğı alasız, men asıp aytın degendigiden bulay, men de şaqqan bolaman. Söz beres patpenen şaqqan sönüldü, söz beres koyan? Söz, söz beru kıyın bırak. Yaxşı, onda bir sınav korek, bir janıp bas ayt körmüz ba? Yaxşı, janıp bas bilmeyin bırak. Егер сізге бір хабар бағдарламасында сондай мына құрақым мынандай жаңалықты мына минутқа сыйдыру керек дейді ғой, сол шаққан-шаққан сөйлеп. Егер бір бастаушылар қандай да бір себептермен келе алмай қалып, сізге хабар бағдарламасын басқару керек болып қалса, не қыласыз бұны? Басқарамын. Тез сөйлесе? А, сөйлей аламын. Ол ұлыма бар. Себебі менің көрсетуімнің өзі адамдар асте сөйлеген сөз нәрсені асте айтқанды қалеп тұрады да, соның үшін мен асте әр бір сөзімді олар диққатпен тыңдап тұрады. Hattek jumağına şekem körsetümning da özime aytqan ana jumağında oqqan qosığıngızdı bir bizge jazıp beresizbe dep birule aytqan. Siz qalay onu tınglap qaldıngız desek tez-tez oqıp kettiniz ta sal asterik oqsaңız bizler jazıbam alar edik dep. Ötinish etetdi men adamlardan ötinishleri boyunca asse söyleymin da. Көрсетуіміз хақында бір шайыр болғаннан кейін бір көрсетуіміз хақында бір әлбетте бар, әлбетте. Бірақ мен қазір тез-тез оқып кетсем, сіз түсінбей қаласыз. Асты оқып берейін. Асықпаймыз. Асықпай. Біз асықпаймыз, тыңдаймыз. Шымбай жақта бабам Лаққы Өмірбек халықты жұбатып, күлдіріп өтсе, Шымбай бізге берді және Өмірбек күлкіге батырар жақынлап кетсе. Ол келсе Hazırlar jarasıp keter. Kewellerde kalmaz mıñ täşvişler hiç. Kalkımdı küldürüp uzak jasay ber. Ömirbek baslağan qonaq hazılkeş. Rahmet, rahmet, rahmet. Rahmet. Bizde bir ajayıp, endi мен соны шамалап алдына білген мен өз бәрі шайыр адам келгеннен кейін қос оқып береді бізім қысынып қалмайық деп мен сәл сіздерге оқи алмауым мүмкін бірақ әрекет етемін. 7 жасар бала шырпыр жылапты. Не себеп екен ата сұрапты. Сонда бала басқа жаққа тауламаң қойып берің көрсету айқылақты. Жақсы көрсетуге көз үзбей қарар кішкене бала да парқына барар. Шембі күні телевизор алдында отырады екен жас амқарлар. Көрген адам зор деп айтып жүрмесе, тамаша көй әділ баға бермесе, айқұлақты ынтығысып күтеді, алтын гүлді сағынады көрмесе. Рахмет. Сізім асықпай оқи алар екенсіз. Деп бізге шайыр Байжани. Енді бір қарағанда біздің әзіл кеш көрсетуіміз енді бүгін өзгеріп айтысқа айланып бара тұр ма деймін, иә? Ал біз бауырларға енді және бір қосық сізден болса деп. Бұл кімнің үйі деген қосығым бар. Сол студент кезде. Өзіңіз білмейсіз кімнің үйі екен. Біздің үйіме де бөлініп қалмас па енді. Шоқ тараңғыл, шоқ жасылықтың куәсі. Пақтасарға көзін тігіп тұрады. Студентлер келсе ауыл арасы және-және толысқандай болады. Студентті жатырқамас бұл ауыл. Кеулін ашып жай береді төрінен. Кейде ауқат, кейде мазалы қауын. Жегізіп өзінің ұлындай көрген. Иелеп аламыз ошағын, жайын. Тамашаға толы күндер басланар. Атыздан келгенде ауқаттың тайын, дискотека деген қызық тағы бар. Біздің апамыздың 3 баласы бар. Нүксте ісілейді тұңғышым дейді. Інілерін танимыз, үйірсек олар. Туысқаны яңлы, еркін біз үйде. Бір күні шай қойып атсам дәлізде ұзын бойлы жігіт кіріп келеді.
Ол маған, мен оған хайран тәрізде қарастық туфлиін шешіп те атыр. Сәлем жоқ, әлік жоқ, қауетерленіп, сізге кім керек деп сұрау қойғанман. Осы үй керектер жақынлап келіп, ал сіздің өзіңіз келгенсіз қайдан? Бұл үйдің тұңғышы. Аңладым зорға, кірдім бөлмемізге, жаңалық айтып, бұндайда еркінлік заман болар ма? Келмесін бе туған үйіне қайтып. Елі күлкім келер егер есесем, жасылық дауранлардың сол бір күнлерін, қай жерде меймандос қалық бар десе, Қарақалпақ ауылында дер едім. Ой. Мақсат, және біреу олсам болы ма? Мен енді жылап шық бетін жарма. Мен күлдіремін өтсе, мен өзім студенттігімді есіме салып, әзір мен біраз жылап алдым ал. Студентлік досларымның бәріне Әлештің мұрны деген қосықты оқып бере жақпан. Бұл Әлеш деген Әлима деген құрдасым. Қосық бұрын жазылған. Бұрын жазылған. Мұрын аққында бұрын. Студент уақытта. Әлештің мұрны деген. Бірінші басқышты пүткере сала Әлима үй болды сүйгеніменен. Пақта терім деген тұныш қояма. Олда кетті ерге тигеніменен. Бірін-бірі сағынсып ашқылар, көріседі зорға хәпте өткеріп. Нұрылла ісімлі күйеуіміз бар. Мол базарлық пенен тұрады келіп. Пақта теріп жүрсе Әлеш бір күні, кімдір ұсқырғандай болыпты оған. Ұсқырған шығарда қызлардың бірі, деп онша мән бермей қол сілтеп қойған. Және ұсқырық па? Енді анықлап, жан жаққа қараса ешкім көрінбес. Және төмен қарап, пақтасын тақылап, ісін дауым етсе ұсқырар елес. Нөрек келді мекен, алаңлады ол. Елі сәршенбі ғой, үш күн бар оған. Жасырынып тұр мекен, көп ысқырды ғой. Сюрприз қылажақ болды ма маған? Нөректе көрінбес, достары да бәнт. Кім болды екен онда ысқырып тұрған? Кімдір жас келінге бере жақ па пәнт? Деп Әлима кейде гүманда қылған. Кейін аңлапты ол, бұл істің парқын. Күле-күле айтып берді бізге де, есімізді алар мына ақ алтын. Үйрен салмай көндік зорға дүзгеде. Пақтаның гірті, һәм атыздағы шаң, қосылып, жиналып, дем алар жерге. Сол екен әрдемде ысқырып тұрған. Мұрным екен деді күліп біздерге. Алтын Рапа, біздің сұрауларымыз өз бір-біріне байланыспайым кете береді. Басқа жақтан келген сұрау. Сіз қандай вақытлары өтірік сөйлейсіз? Өтірік сөйлеуге мәжбүр болып қалатын уақытлар болады. Мысалы, жинастаған кейін өзім шығаман деп қосқы жаза бересіз, иә? Мысалы. Қарақалпақ поштасы атынан, құрметті Алтынгүл Өтеніязова дегеннен кейін үндеу белгісін қойып қойған мен. Заманға сай көпшілік интернеттен пайдаланады. Қазір хат жазу азайды, бірақ айқұлақ көрсетуіңізге хатлар жазылып тұрады. Ал бізге жұмыс болады. Сізге һәм ықыласпендеріңізге үлкен рахмет деп Қарақалпақ поштасы. Келесі сұрау және ықыласпендерден. Алтынгүл апа, айқұлақты өзіңіз алып барасыз, өзіңіз алып қайтасыз, бір өзіңізге қиын емес пе? Еш қиыншылығы жоқ, тек қана бір өзім емес, мінекей мына жерде оператор жігіттер бар, көтерсе тұғын жүгімді. Айқұлақты. Ауа, жүрді, ана жоқарыда режиссерлар отырады, әмес бірге көтерседі маған айқұлақты. Біздің қарекеңде ең көп дәстүрге айланған, егер сауға қымбат болса, оны Айген пакетке салып. Сізге Айген пакетлі сауғамыз бар еді, көрсетудің атынан. Хам, туған күніңізге. Рахмет. Тапсырға рұқсат қылсайық. Енді сауған не екенін айтып кетейін. Шайыр адам, жазушы адам. Бұрылар енді қалем тербеткен деп айтатын еді. Қазір заманға сай, қалемдан арқалап жүріп шығар емес, ноутбук деген болды, қағазым өзінде, қалемде өзінде. Демек, Алтынгүл Өтеніязоваға Хазыркеш атынан ноутбук. Хақиқатында да. Ноутбук. Бұлай деп ашып, алып жаза берсеңіз болады. Кетіп қоямыз. Күш қуат, мол ілхам еш тілейміз. Рахмет. Алтынгүл апа. Сіздерге де үлкен табыстар тілеймін, Өмірбек. Әлбетте біздің теле тамаша көрерменге салсақ, осындай көрсетулер жүдә керек еді. Қатлар бекарға кемейтұғын еді, әзірсіз әзілетіп кеткен айқылаққа келген қатлар арасында қалқымыз неғылады. Хәм мен әрсені сөйірде сұрайды. Қайсы қосықты жақсы көреді, қайсы көрсетуді жақсы көреді, әмесін айтады, шын жүрегіменен. Олар
көпшілік қатыларда сұрайтын еді, бізге бір хазіл дәлке көрсетуі керек деп. Солардың тілегін іске асырғаныңыз үшін сізге рахмет айтаман. Бағанағы хазіл кешке арналған қосымды айтып кеткендей, біз өзіміздің заманымыздан разы боламыз. Бізге бір уақытлары Өмірбек қалыпты шүді бір күлкіменен жұбатып, күлкіге көміп, әммені бір рухи азық берген болса, сіз біздің заманымызда Өмірбек болып бізге азық беріп отырсыз. Мен өзімді әдеп несі табыстар тілеймін қазір кеш көрсетуіне. Рахмет. Алтын Гүлапа, сізге де табыстар, қымбатты уақытыңыз бөліп келген үшін рахмет. Қалған ауқат тайм болды дейді, сол ауқатқа шақырып барып сөйлесеміз қалғанда. Рахмет. Алтын Гүл өте нәзік. Есептейміз, бұл қазір кеш көрсетуі, көрсетуіміз қауендері Мұратбек мебель жауапкершілік шектелген жәметі. Осымен бүгінгі қазір кештің бір кешіне жұмақ жасаймыз. Қатысқаныңызға рахмет. Қош, сау, саламатсыз. Рахмет.